қашанда жанды дауыста айтылған әуен көпшіліктің көңілінен шығып, тыңдарманын баурап алатыны сөзсіз. Бүгінде ел арасында құрылғанына ондаған жылдар болса да, әнзер қауымның көкейінде жатталған ансамбльдер жетерлік. Сондай ансамбльдердің қатарына Қаратау Виа ансамблі мен Дилшот өзбек халықтық фольклорлық ән-би ансамблі бар. Екі ансамбльдің де өнері көптің көңілінен орын алып жүрген жайы бар. Кентау қаласына қарасты Шәмші Қалдаяқов атындағы мәдениет сарайында Қаратау Виа ансамблі халықтық атағын алуға ұсынылса, Дилшот өзбек халықтық фольклорлық ән-би ансамблі халықтық атағын қайта қорғады. Арнайы бағдарламамен келген ансамбльдердің өнерін облыстық мәдениет басқармасының мамандары бағалады. Бұл ансамбльді 1985 жылы ол кездерде мен жас едім, 30 жастар кездерім еді. Сол жылдары қызмет жасап, ансамбльді ашуға бел баудым. Жас кезімден өнерге құмар болдым. Жас кезімден сахнаға құмар болып, ән айттым, би биледім, актрисалық жұмыстарын атқардым. Әншілік өнерді бала күнімнен, 5 жасымнан бастап, мектеп табалдырығынан басталған. Сол күннен бастап музыкалық мектепке бардық, колледжді аяқтадық, одан университет, содан қазір музыка пәнінің мұғалімі болып жұмыс жасап жүрген жайым бар. Қарсы болған жоқ. Мен өзім әжемнің қызы болдым. Әжем қолында тәрбиеленіп, әжем жетектеп осы күнге жеткізді. Өнер адам болған жоқ? Қиын емес. Егер өзіңіздің мамандығыңызды сүйсеңіз, сол өнерді жақсылап сүйсеңіз, қиын емес деп ойлаймын. Әнмен биден шашу шашқан ұжымның орындаулары жұртты тәнті етті. Байқаушылар да өз ойларын айтып, артық кем тұстарын атап өтті. Нақты шешім мамыр айында республикадан келген сыншылардың бағасынан кейін белгілі болады. Бүгінгі ансамбльдер, мынау біреуі Дилшот ансамблі, қазіргі фольклорлық ансамбль, сонау қанша жылдан бері халыққа үздіксіз өнер көрсетіп келе жатыр. Ал енді бүгінде міне халықтық атағын қайда қорғайын деп жатыр. Халықтық атау қорғау соншалық үлкен еңбегі бар. Бұл жерде енді фольклорный ансамбль болғаннан кейін өзбек халқының ұлттық инструменттері жаңағы сырнайменен басталады қазір. Одан кейінгі мына қазіргі заманға сай жаңа үлгідегі эстрадный бағыттағы ансамбльдің құралуымен тамаша бір шығармалар ойналады. Одан кейінгі мынау біздің жалпы бүгінгі Дилшот ансамблінде жаңа өзбек халқында ляпар деген жанр бар. Сол ляпар айтылады, ол ляпарда жаңағы солист шығып алдына орындап тұрады. Арқасында түрлі билер жаңағы түрлі сән үлгіде ұлттық киімдегі арқасындағы ситуация керемет жүріп жатады жаңағыдай. Енді халықтық атақ қорғау деген оңай емес. Уақытында мынау союздың кезінде жаңағы тәуелсіздік алмай тұрып та бұл кісілердің еңбегі көп орасан, өйткені жаңағы қырманның басындағы жаңағы мақта теріп атқан халыққа барып өнер көрсету, айдаладағы жаңағы шопанның жаңағы мал шаруашылығындағы жүрген ағайындардың басына барып кәдуілгі бір ешкі тірі машиналардың, тракторлардың бортын қойып өнер көрсетіп жатқан тарихы терең ұжым. Құдай қаласа, енді елімізге тәуелсіздіктен кейін де түрлі мерекелердің бәрінде үздіксіз өнерге өлшеусіз үлес қосып келе жатыр.